Суретте дене жылдамының уақытқа тәуелді график берілген, дененің 5 секунд пен 6 секунд уақыт аралығындағы орын ауыстыруы. 5 секунд пен 6 секунд аралығында орын ауыстыруын табу керек. Міне осы аралықтағысын. 5 секунд пен 6 секунд арасында 1 секунд екен. 1 секундта ол қанша орын ауыстырған? Бұл жерде бастапқы жылдамдығы 30-ға тең, соңғы жылдамдығы 10-ға тең. Уақыт 1 секунд, үдеуді тауып алуға болады. Үдеуді табатын болсақ, бастапқысы 30, соңғысы 10 болса, онда 10 соңғысынан бастапқысын азайтып, кеткен уақытқа бөлетін едік қой. Былай қыламыз, кеткен уақыт 1 секунд. Бұдан шығады минус 20. Минус 20 метр секунд квадрат. Енді неге минус? Өйткені бұл кеммел қозғалыс. Графиктен көрініп тұр, үдемел емес, кеммел қозғалыс. Үдеу минус таңбамен белгіленетін белгілі болып тұр. Енді біз S табу керек. S табу үшін формула бойынша соңғы жылдамдығының квадратынан бастапқы жылдамдықтың квадратын азайтып, сосын 2a-ға бөлетін осындай бір формуламыз бар еді. Формула ауыстыруды табуға. Соңғы жылдамдығы қаншаға тең? Және де айттық, 10-ның квадраты 100-ге тең. Азайту. Бастапқысы 30-ға тең, 30-ның квадраты 900-ге тең. Екі көбейту аңыздың мәні минус 20 болып шықты. Минус 20-ға. Бұдан шығады. Минус 800-ді. Бөлеміз минус 40-қа. Минус пен минус қысқарып кетсе бізде 20 метр. Дұрыс жауап 20 метр. Жауапты есепті шығарғанда үдеуді тауып аламыз. Сосын формула бойынша есепті.